Үкенованың ағасы Қуандық Бишімбаевтың телефоннан видеоны көріп отырып, көз жасын тоқтата алмады. Салтанат Нүкенованың ағасы Айтбек Амангелді Қуандық Бишімбаевтың телефонына түсірілген бейне жазбаларды көріп отырып, көз жасын тоқтата алмады. Бүгін сотта сотталушының телефонын зерттеуге кірісті. Бишімбаевтың телефонынан видеоны бірінші болып судья Айжан Қылбаева көрді. Одан кейін материалдар зардап шеккен тарапқа көрсетілді. Естеріңізге сала кетейін, бұл видео 9 қараша күні түсірілген деп ескертті судья. Бейне жазбаны қарап отырып, марқұмның ағасы Айтбек Амангелді, сондай-ақ оның адвокаты Жанна Уразбахова өз эмоцияларын ұстай алмады. Бұған дейін сот процесі кезінде Салтанаттың әпкесі ауырып, жедел жәрдем шақыруға мәжбүр болғаны белгілі болған. Ал Қуандық Бишімбаев телефонына түсірген видеоны монтаж деп атады. Қазір видеоны қорғаушы тарап пен Бишімбаевтың өзі көріп отыр.